Елімізде жолды дұрыс тазаламаған коммуналдық мекемелер жауапкершілікке тартылады. Ақмола облысында қыс басталмай жатып, Көкшетау-Щучинск тас жолында өз жұмысына салғырт қараған мердігерге айыппұл салынып, қызмет көрсетуден шеттетілді. Қысқа дайындық қалай? Тілшіміз Дамир Берікұлы тарқатады. Сапарды жақындататын да жол, алыстататын да жол. Егер тас жол тақтайда тегіс болса, онда барар жеріңізге тез жетесіз. Егер жол нашар болса, онда біраз әбігерге түсесіз. Ал жолдың қыста күтіп ұсталуының өзі біраз бөлек әңгіме. Оның маңыздылығы жайлы қазір бірге білеміз. Жалпы Ақмола облысының аумағынан 5000 шақырымға жуық облыстық және 2000 шақырымнан астам республикалық маңыздағы күре жол өтіп жатыр. Жауаптылардың сөзінше, биыл бір ғана облыстық маңыздағы тас жолдардың өзіне 10 шақты мекеме қызмет көрсетеді, яғни асфальтты қар мен мұздан тазалайды. Жолға жауапты мердігер мекемелерде 113 қар тазалайтын арнайы техника бар. Сондай-ақ олар биыл 3500 текше метр көктайғаққа қарсы материал дайындап отыр. Қар жиі басып қалатын жол бөліктері анықталды. Енді ол жерлерде уақытында тиісті жұмыстар жүргізіледі. Ал жолдың қыста дұрыс тазалануын полицейлер қадағалайды. Құзырлы орган өкілдерінің айтуынша, арнайы техника тек облыстық маңыздағы жолдарға ғана қызмет көрсетеді. Ал жергілікті жолдар көбінде назардан тыс қалып жатады. Қазіргі таңда Көкшетау мен Макинск қаласынан басқа барлық аудан орталықтарында қыста жолды қардан тазалайтын арнайы техника жетіспейді. Бұл мәселені жол мекемелерінің басшыларымен талқылап жатырмыз. Одан бөлек жақында Щучинск-Көкшетау тас жолының алғашқы қардан кейін дұрыс тазаланбағаны анықталып, мердігер мекемеге айыппұл салынды. Жол қауіпсіздігі полиция департаментінің басты назарында. Облыстық және аудандық маңыздағы жолдарды былай қойып, көлік жүргізушілерінің кейде тіпті республикалық тас жолдардың өзіне көңілі толмайды. Себебі қыста қиыншылығы көп. Қыстың күні жаман. Өтірік алып қоймын. Мынау машина аз ба? Үлгермейді. Гололед. Сосын кейін авария болады. Жолдың қысқа күтімін бақылайтын тағы бір мекеме бар. Ол жол активтерінің ұлттық сапа орталығы. Олар жолдың тазалануын ғана емес, көктайғаққа қарсы себілетін материалдардың да сапасын тексеріп, жалпы жолдың қауіпсіз болуын қадағалайды. Жолды күтіп ұстауда қандай да бір кемшілік анықталса, біз оны жолға жауапты мекемелерге хабарлап ескерту жасаймыз. Әрі оны ретке келтіру үшін белгілі бір мерзімге дейін уақыт береміз. Егер кемшіліктер жойылмаса, мердігер компанияға қатысты шара қолданылады. Дегенмен мамандар қыстың күні жолда өте абай болуға шақырады. Әсіресе дабылды ескерту түрлерді ескеру өте маңызды. Себебі алдын алу шаралары жасалғанымен кейде табиғаттың тосын мінезіне ешкім төтеп бере алмай қалуы бек мүмкін. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.